павлодарлықтар жыл жаңасын сән салтанатпен қарсы алды. Ұйымдастырушылардың қала тұрғындары мен қонақтарына әзірлеген сый-сияпаттары, ерекше өнерпаздар орталық алаңда ән шырқады. Ал думан қыза түскенде жергілікті жастар театрының өкілдері бүлдіршіндерге тосын сый жасады. Ертегілік қаһармандар киімін киген олар әр балғынның көңілін аулауға тырысты. Бірде жұмбақта, бірде би билеп, сахна төрінен 3 сағаттай жырақтаған жоқ. Жолбарыс, қоян, айдаһар сынды кейіпкерлердің ең құрметтісі жылқы мен қой. Ырым бойынша еліміз үшін молшылығы мен есте қалған ескі жыл иесі келесі 12 айдың бастауын марқа түлікке берді. Қой үстінде бозторғай жұмыртқалайтыны жыл боларына сенген жұртшылық тілек лебіздерін айтып тарқасты. Наступающий Новый год наступает нам под символом овцы, козы. Жаңа жыл қой жылы болғандықтан қозының киімін арнай кейдім. Барлық жастар ұйымы осы жерде бүлдіршіндерге шаттық сила үшін жиналып, өнеріне тәнт етіп жатыр. Мерекеге арнай келі отырмыз жаныямызбен. Өте қуаныштымыз. Мереке өте жақсы өтіп жатыр. Қызымыздың бірінші жаңа жылы. Барлық қазақстандықты жаңа жылмен құттықтаймыз.